Красный. Нет, красный слишком бросаться будет, да? Желтый может быть. Голубой быстро выгорел. Там даже черный звонок остался, а это выгорело рядом. Ах, так, птица.
бүгінгі Бесік жыры фестивалімізге қош келдіңіздер. Здравствуйте, дорогие наши мамы, бабушки, здравствуйте, молодые люди. Сегодня мы вас приветствуем на первом областном фестивале Бесік жыры «Колыбельная песня». И эта тема очень важна и глубока не только для каждого из нас с вами в отдельности, но и для государства в целом. Біз сіздермен ғарыштық жылдамдық ғасырында өмір сүрудеміз. Әлем ақпараттар мен мүмкіндіктерге аса бай болып кетті. Ондаған мың километр қашықтықтарға қараймай, қазір біз мониторлардан өзімізді, бір-бірімізді көріп, бір-бірімізбен сөйлесіп отырамыз. Өкінішке орай, бұл жарыста және гаджеттерге тәуелділігіміз себебінен барлық күш-жігерімізді өміріміздің ең басты мәні етіп заманауиға келтіріп жатырмыз. Болашақ ұрпақ балаларымыздың рухани және физикалық күші бұл үрдіске тәуелді болып бара жатыр. Сегодня папы и мамы прилагают массу усилий, чтобы их малыш был одет по последнему слову моды, чтобы он ходил в лучшую школу, чтобы изучал несколько языков. Его план перспективный, расписан на много лет вперед. Но, дорогие родители, есть ли в этом плане место для обнимашек и поцелуйчиков? Есть ли в этом плане место для того, чтобы упасть на траву, поднять глаза в небо и наблюдать, как плывут облака по голубому высокому небу? Если этих планов нет, огромная просьба, их недооценивать нельзя. Внесите коррективы в свои жизненные планы. Бесік жырының маңызы тәрбиенің кәусар бұлағы деп таниды. Бесік жырының басты қызметі бесік тәрбиесіне ыңғайлы сазды әуен. Ырғақты сөзбен баланы тыныштандыра отырып, оның жан дүниесі мен санасына ұлттық тәрбиенің алғашқы нәрін сіңіру. Чем же уникальна колыбельная песня? Ученые многих стран много веков ломают головы над этим феноменом, над этим исключительным народным жанром. Из огромного музыкального наследия человечества колыбельная песня выделена как сакральная материнская песня, с которой начинается мироощущение ребенка. И не случайно родной язык в казахском языке называется материнским «Ана-теле». А традиционная колыбельная песня является голографической картой ценностей этноса, формирующей основные черты национального характера. Біз бүгін міне Бесік жыры фестивалімізді, облысымызда бірінші өтіп жатқан Бесік жыры фестивалімізді өзіміздің жерлесіміз Абдыкарым Ыдырысовтың Бесік келші балашым деген әдемі әнмен бастап отырмыз. Жалпы қазақ елінде біздің елімізді айтады, ел болам десең бесігіңді түзе дейді. Сондықтан тәрбиенің барлығы бесіктегі әдемі әлдейлі әнмен басталады. Біз бүгінгі Бесік жыры фестивалімізді бастауға рұқсат етіңіздер. И открывает нашу фестивальную программу творческий дуэт «Свекровь и Келинка» из города Экибастуз. Встречайте! Сақымбаева Балжан және Кенжикова Рабиға. Сіздердің алдарыңызда ене мен келін. Бүгін біз сіздерге Маржан Жұмабаева атамыздың Бесік жырына өткен ілтипатпенен қарсы алыңыздар. Күнім айым ерке тайым, ұйқым келді, үрейім келді. Ақ бесікке жата
ой, тәтті қылға бата ой. Бәу-бәу өпешім, бәу-бәу өпешім. Әлди өпешім, ұйықтай қойшы көкешім. Әлі өсіп кетерсің, мұратыңа жетерсің. Еңбек етсең ерінбей, мұратыңа жетерсің. Жорға жүйрік мінерсің, шаттап киімін киерсің. Саналы бол қарағым, ел алдында жүрсің. Бәу-бәу өпешім, бәу-бәу өпешім. Әлди өпешім, ұйықтай қойшы көкешім. Әлди өпешім, ұйықтай қойшы көкешім. Елбасыға келіп отырған енемен келін сіздерге арнап бесік жырын жырлады. Рахмет. Біз ары қарай жалғастырамыз. Своеобразный способ передачи ребенку информации о новом для него мире определил колыбельную песню как исключительный вид искусства из категории детского фольклора. Эмоциональность, искренность, непосредственность и простота, легкость в варьировании звука и согласных придают песням неповторимый колорит, а иногда даже и мистичность. Мы приглашаем на сцену для исполнения колыбельной представителей Славянского культурного центра Кузину Татьяну Ивановну и Юниман Галину Александровну. Безумно счастлива, что сегодня можно поговорить о том начале человеческой жизни, о котором мы практически никогда не задумывались. Что такое колыбельная песня? И я прошу сейчас, будьте добры, Алексей. Я подготовила видеоряд, чтобы не просто рассказывать, а чтобы вы увидели. Итак, все, что связано с колыбельной, помните, это первый урок родного языка. Действительно, мать поет на родном языке песню. Вот смотрите, колыбельная песня, невидимая сила. И никто никогда не задумывался, что для полноценного развития малышу важно знать, что он желанен и любим. Посмотрите, с какой любовью вышли наши первые исполнители. Это самое лучшее, а родной дом самый теплый и уютный. Невидимая сила колыбельных песен, и в конце это песня материнской души, любви и нежности. А теперь смотрите красным. Хлеб насущный и колыбель стоят рядом. Хлеб питает тело человека, а колыбель – душу. Следующее. Посмотрите просто картинки, с какой любовью художники, музыканты, поэты делали свои буквально сцены, притом зримые. Мы могли их видеть, взрослые и ребенок. Настолько искренне и честно принимал все то, о чем говорили. Вон сколько сегодня удивительных колыбельных песен создано и выпущено, лишь бы о названии. Сон до дрема, спиванюша, баюшки бою, ходит сон по сенечкам. Сеня — это такой коридорчик. Следующее. Смотрите, ходит сон по сенечкам, сон по новеньким. И много-много вариантов. И посмотрите, какие сегодня хочется вернуть всех, коль мы говорим о славянской культуре, хочется вернуть всех мысленно к той самой первой, наверное, линии жизни, которую
исполняла колыбельную, когда ребенок, казалось бы, вообще не понимает ни одного слова. Следующее. И посмотрите, нежно-нежно. Колыбельная, как правило, монотонная, чтобы ничего не выбивало малыша из того состояния, когда он уже буквально проваливался в сон. Следующее. Посмотрите. Ой, люли, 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 прилетели журавли. Все то, что было зримо для ребенка, все мама обозначала в колыбельной. Следующее. Первой встретить ребенком в этом мире призвана колыбельная песня. На родном языке, подчеркну, удивительный дар прошлого. Вот Ольга Леонидовна, она сказала, как жаль, что сегодня обязательно надо одеть хорошо, обязательно надо напичкать, я даже не хочу говорить слово накормить, напичкать, чтобы сын был здоров. И не задумываемся, уходим в компьютеры над тем, что мамину песню, а кто ее помнит? Смотрите, исполняется матерью или нянькой при укачивании. Ну, первые уроки родного языка, я вам сказала, это один из фольклорных жанров, стоящий на грани быта и искусства. Да, мы сегодня можем рассматривать колыбельную как удивительный жанр, вид искусства. Смотрите, название колыбельное произошло от слов колыбель, колебать, качать. В народном ходе было и другое название колыбельной песен – байки. Байки, которые произошли от древнерусского глагола «байкать», «баюкать», «качать». И смотрите, мы не говорим о том, а кому принадлежит это слово «колыбельное». Нам просто нравится оно. Оно действительно такое убаюкивающее. Посмотрите, какое удивительное состояние ребенка, которого убаюкали. Следующее, посмотрите. Озабоченность мамы и желание в песне подарить силу ребенку и веру. Здесь любят его, а там всякая жизнь бывает, и надо уметь ей противостоять. Следующее. И, конечно же, смотрите, обязательно нравоучение какое-то было. Ляжешь на краю, тебя либо укусят, либо утащат, чтобы ребенок понимал, что послушание, оно и будет твоим счастьем. Следующее. Ну и заключительный кадр. Хочу обратить ваше внимание. Великий Расул Гамзатов. Он, когда писал о своей маме, прочтите, найдите в интернете, вот тут сошлюсь на интернет, и прочтите, как Расул Гамзатов говорил о колыбельной маме. Смотрите, пойте детям колыбельные песни. Песня матери – главная песня в мире, начало всех человеческих песен. Это потом вы будете говорить на родном языке. А так, когда вы начинаете слушать, не осознавая, вы просто чувствуете душу матери, которую она изливает в песне. Ну и это своеобразный жизненный урок. Я сейчас хочу пригласить своих коллег, Галину Юниман и нашего любимого Таурена, которые исполнят вам песню, не просто песню. Это песню, которую Галина жила в деревне. Бабушка ей пела песни, такие удивительные. Мы иногда поем их. И вот одну песню сейчас она исполнит по листочку, чтобы не забыть ничего. Мы договорились так. И обратите внимание, какие слова. И что самое удивительное, это почти жизненный урок. Итак, Галя исполняет песню своей бабушки. Закрывай
есть уникальный выступающий, у которого кукла натуральная. Вот. И я думаю, что сейчас мы просто в силу обстоятельств, потому что молодому человеку уже очень неудобно, очень он устал, и он хочет уже послушать, наконец, мамину колыбельную песню. Сейчас мы с вами услышим украинскую сказку на ночь, а исполнит ее солистка областного украинского общества имени Чем Юлия Ефимова. Ну и, конечно же, в качестве малыша ее сынок. Қошеметтеп қарсы Ой, ніченька, Нет, у меня еще старшая дочь есть, 4 года, и Тимофей год и 9. Это у нас Тимофей сегодня, да? Дебют. С дебютом вас, Тимофей. Спасибо вам большое. Как отметила Татьяна Ивановна, для малыша не важны вокальные данные его мамы, потому что голос его мамы, он такой один-единственный, самый родной, самый узнаваемый, который служит гарантом спокойствия и уверенности в том, что с ним ничего не случится. Дорогие друзья, мы приглашаем на нашу импровизированную сцену
замечательных исполнительниц из областного общества поляков «Полония». Колыбельная Девы Марии. А наш мастер-класс по исполнению колыбельных песен продолжает областное общество немцев. Встречайте! Звонарева Ирина Михайловна. Vater
бүгінгі бесік жыры фестиваліміз жалғастырамыз. Келесі сіздерге бесік әнін жырлайтын Ақтоғай ауданынан келіп отырған Нұран әлемі қоғамдық бірлестігінің филиалынан келіп отырған Камзина Сәуле Ғайниддинқызы қошеметтеп бүгін немересін алып келіп отыр ғой бұл кісі. Солай ма? Балаңызды алып келіп отырсыз. Бәрекелді. Қабдыкәрім Ыдырысов атамызбен Ескендір Хасанғалиев ағамыздың әніне жазылған келші келші болашым әні. Айым болып тудың ба, күнім болып тудың ба, әке жолын қудың ба, ата жолын қудың ба, бұл дүниеге келген соң сұрауы бар соныңда. Қуанышым айдай жүз, сөйлесерміз талай біз, бар ағайын жинабыз, біз боп саған қараймыз. Бұл дүниеде өзіңнен ешкім жоқ деп санаймыз. Өпешім деп мақтаймын, айтуға сөз таппаймын, мақтап кетсем көбірек, мен әжеге жатпаймын. Келші келші балажан, бір ескермей жатпаймын. Келші келші балажан, бір ескермей жатпаймын. Бәрекелді. Ақтоғай ауданы. Рахмет. Спасибо огромное. Қандай тамаша, міне қандай Ольга Леонидовна, қанша бесік жырын, әр елдің, әр ұлттың бесік жырына арналған әндерін тыңдап жатырмыз. Біз фестивалімізді жалғастырайық. Келесі сахна төрінде Мы продолжаем расширять географию нашего фестиваля. Встречайте наших замечательных участниц с района Теренколь, Святославского сельского округа, Мордовский филиал Финно-Угорского этнокультурного центра, вокальная группа «Леся», песня с колыбельной песней «Эпя», Макшанская колыбельная. Вадряк с морями, молитин водасть, да се молодых свись, свись,
Спасибо большое. Үлкен рахмет. Біз ары қарай бесік жыры фестивалімізді жалғастырамыз. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсететін татар башқұрт этномәдени бірлестігінің Нұрғалиева Ғали Қазбек қызы, сіздерге татар этномәдени бірлестігінде баланы қалай бесікте әнін айтады, көрсетеді. Спасибо большое. А мы продолжаем. Беляу. Карачаевская колыбельная. Исполняет солистка Карачаево-Черкесского и Кабардино-Балкарского этнокультурного центра «Эльбрус» Ирина Кунах. Но сейчас, дорогие друзья, мы из Кавказских гор с вами перенесемся в румынские Карпаты и послушаем румынскую колыбельную в исполнении Головановой Аллы Антоновны
и Попковой Любови Пантелеевны. Біз арқылы жалғастырамыз. Келесі сахна төріне этномәдени бірлестіктер ғана бүгін сіздердің алдарыңызда өнер көрсетпейді. Бізге бүгін келіп жатқан қонақтарымыз бар, иә? Конечно. Дорогие друзья, колыбельная песня – это интимная песня. Это связь между малышом и мамой. И она не обязательно должна звучать одинаково у каждого. Каждая мамочка чувствует, как можно подать и как ее можно подарить своему ребенку. И сейчас, дорогие друзья, нам очень приятно, что сегодня в нашем фестивале, в первом областном фестивале колыбельной песни, принимают участие не только этнокультурные объединения, но и наши друзья и коллеги, с которыми мы дружим не только в рамках меморандума. Наши отношения и наши связи уже давно перешагнули этот меморандум. Я говорю сейчас о нашем сотрудничестве с уникальным учреждением Домом мамы. И сегодня выступит со своей колыбельной выпускница Дома мамы Жанат Разитова. Жанаточка у нас мама твоих замечательных малышей. Балапаным менің, аялайды
сегодняшнее выступление наших участников мы можем собрать в сборник и сделать таким небольшим путеводителем в жизнь для наших молодых семей, которые не знают, не знакомы еще с таким уникальным жанром, как колыбельная песня. А мы продолжаем. И на сцену мы приглашаем нашу следующую участницу из Актугайского района. Славянский культурный центр. Нина Степанова. Пою, паюшки, не ложись на краюшки, не ложись, упадешь, переплачешься. Придет серенький волчок и утащит собачок, и утащит собачок, и утащит он в лесок, и утащит он в лесок за ракитовый кусток, там, где волки воют, детям спать не дают. Баю, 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 бай, баю, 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 бай, баю, баю, бай, спи, дитя, усни. Баю, баю, бай, баю, баю, бай, бай, бай. Браво, спасибо, Ниночка, большое. А мы продолжаем. И вновь звучит колыбельная на украинском языке, которую нам исполнит участница из города Экибастуза. Расстояние не близкое. Наши участницы сказали, что выехали, но будем надеяться, что к концу нашего фестиваля участница подъедет. А мы продолжаем. Колыбельная на еврейском языке. Встречайте солистка еврейского этнокультурного центра «Мерказ» Татьяна Борщевских.
фестиваля показать многогранность, всю многогранность колыбельной песни. И у каждого, эта многогранность, у каждого народа, она своя. Вот как в данной песне, колыбельная песня была сродни плачу. В этой песне женщина делилась со своим ребенком тем, что пришлось пережить ее народу, что у нее осталось за плечами. Поэтому мы еще раз хотим сказать, что колыбельная песня – это интимная песня, это сакральная песня, которой может поделиться мама только со своим малышом. А мы продолжаем. На сцене Марина Вагина, район Теренколь, Ярославский сельский округ, солистка и руководитель вокальной группы «Леся Песня» Мордовского филиала Финно-Угорского этнокультурного центра. Колыбельная тишина, колыбельная эрзианская. Мне бы вилку, чтобы качать тебя. Мне бы звезды, чтобы осветить твой путь. Мне бы сон твой увидеть когда-нибудь. дорогие друзья, скажем так, не совсем обычный для этих исполнителей жанр, а именно сейчас мы послушаем настоящую казачку. Казачья колыбельная исполняет солистка народного казачьего хора филиала казаков Степного края Иртышская линия Ищенко Светлана. Качать.
сожалеют, что их сын вырос, что у них уже нет этой возможности потискать его, почмокать, сказать им, как ты его любишь, потому что он либо стесняется, либо он уже уехал в другой город. И вот именно об этих чувствах прозвучит следующая колыбельная на корейском языке в исполнении Елены Кан. Встречайте. Именно такая тематика. Уехал? Да, моему сыну 23 года, и он живет далеко от меня, и я его только раз в год вижу. Естественно, мое сердце разрывается. И вот эта песня я посвящаю ему. Пусть она ему поможет там, далеко от меня, пускай он чувствует, что мое сердце, и что его мама с ним рядом. 내
традициях колыбельных песен для мамы ее ребенок самый-самый, самый звонкий, самый теплый, самый красивый, наконец. Сені берген Құдайдан, 100 қамыстың ішінде, 100 жылқыны мен көрдім, ақ бозатты мен көрдім. Бұл әрине маманың балаға айтатын әдемі тәтті өлең жолдары. Для мамы ее ребенок как самая белая лошадка в табуне гнедых лошадей. Ну, это такой перевод. Максат, ну вот мы сейчас с тобой слушаем участников. Но я думаю, что и у зрителей, ну и мне просто самой это интересно. Скажи, пожалуйста, а ты помнишь ту песню колыбельную, которую пела тебе мама? Я білем, есімде бар, қазақтың халық әні болған ол «Әй бөпем кейін қалған елімді көрер ме екен ай, әй бөпем кейін қалған елімді көрер ме екен ай» деп мені мама уатты. Ал енді сізді мамаңыз, бірақ сіз емес, сіз немереңізді қалай уатасыз? Вы же бабуля. Нет, подожди. Я хотела бы еще спросить, скажи, пожалуйста, но столько времени прошло, а вот сейчас мама тебе поет, когда ты вот приезжаешь к ней, я знаю, что мама твоя живет не здесь, что она живет в Семипалатинске. Вот. Когда ты приезжаешь, возникает такое желание у мамы и у тебя положить ей голову на колени, чтобы она тебе погладила и спела, как дети. Әрине. Бәріміз, мамаларымыз біздің жанымызда бол. Скажи, непередаваемое ощущение. Ол бесік жырының әні бөлек дүние. Дорогие друзья, после этих слов хочется обратиться к каждому. Цените эти мгновения. Приходите к мамам со своей самой глобальной болью. Это единственный человек, который поймет и примет. И когда вы положите голову на колени, а ее рука ляжет на вашу голову, то все беды просто отступят. Цените эти мгновения. Ой, растрогались. И вот на данный момент Максат должен был задать и мне такой же вопрос. Ольга Леонидовна, а помните ли вы колыбельную песню, которую пела вам мама? Извините. Нет, сіз немереңіз болғаннан кейін... А я ждала. Да, а вы ждали. Да, Ольга Леонидовна, как вам мама пела? Какую песню пела? Спасибо, Максат, хороший вопрос. Вот, я хочу сказать, что я не помню той песни, которую пела мне мама в детстве. Но как Максат сейчас сказал, что у меня сейчас уже прибавился дополнительный, самый классный статус. Я бабуля. И вот то, что я пела, и то, что я пела своей внучке, позвольте, я вам куплетик напою. Эта песня нам сослужила добрую службу на протяжении первых 3 лет жизни. Внучка, когда приходила, она забиралась ко мне, когда видела, что время наступало уже что ко сну, она забиралась ко мне и говорит: «Бабуля, пой». И бабуля пела. За окошком спит щенок, спит в кроватке кошка, только доченька не спит, разгулялись ножки. Спи, моя девочка, самая красивая, спи, моя милая, самая любимая. В зоопарке слоник спит, спит медведь и лама. Скоро доченька уснет, отдохнет и мама. Спи, моя девочка, самая красивая, спи, моя милая, самая любимая. Бабуля Ольга Николашина. Дорогие друзья, участники наши спели, ведущие
уже даже тоже спели. Скажите, пожалуйста, может кто-то помнит из вас свою колыбельную? Или ту, которую они пели своим деткам? Или кто бы хотел замечать? Пойдемте к нам сюда. Қошеметтеңіздер, біздің көрермен ортасында Аққулы елінен келіп отырған бұл кісі де многократная бабушка деп айтуға болады. Мен айтайын дегенім, мында Мақсат екеуміз алыс жерден, Семейден, біздің анамыз, біз көп уақыт келмеген, анамыз бізді сағынып, жылап қарсы алады. Сонда келгенде бір жылдан асып кетеді келмегенімізде. Сонда менің шешем маған былай айтқан: келмедің, әкем, келмедің, келмесең де өлмедің, артыңда жүрген анаммын, жек көрерім мен бедім деді. Сен мен енді оған ответ айта алмаймын, оқысынан болған іске. Содан оқысы маған жұбатып жатыр: әуеден ұшқан ілбісін жолын кімсін, алыста жүрген құлыным аман есен жүрмісін дейді. Ну, я считаю, что современные бабушки, да, они могут, в принципе, песню типа «Рыба» почитать. Тоже хорошо на современном этапе. Дорогие друзья, фестиваль наш подходит к своему логическому завершению. Все участники выступили. Спели и ведущие, спели и наши зрители, наши дорогие гости. Мы вновь приглашаем наших участников под ваши бурные аплодисменты. Фестивальге қатысқан қатысушыларымызды қарсы алайық, ортаға келіңіздер. Песни прозвучали, пора подводить итоги. Олай болса, бүгінгі облыста бірінші рет өтіп жатқан этно-мәдени бірлестіктердің ортасындағы Бесік жыры фестивалінің қорытындысын шығару үшін сахнаға Павлодар облысы Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Сәрсенбаева Айнұр Мақсұтқызын және Нұрана әлем қоғамдық бірлестігінің төрайымы Максилова Бақытжамал Шаханқызын, сонымен қатар Славян мәдени орталығының төрайымы жан мен жүректің өнер танушы Кузина Татьяна Ивановнаны шақырамыз. Қошеметтер, ортаға келіңіздер. Құрметті қауым, құрметті жастар, құрметті біздің қонақтарымыз, сіздерге бүгін уақыт тауып келгендеріңізге көптен көп рахмет. Әсіресе этномәдени орталықтарына осындай уақыт тауып, 3 күннің ішінде осындай фестивальға келеміз деп қатысқандарыңызға көптен көп рахмет айтамыз. Әрине, фестиваль болғаннан кейін әлдилеп бөпелерімізді жұбаттық. Онан кейін аналарымызды сағынып, аналарымыз туралы айтып, көзімізге жас алдық. Қазір әрине қиын болып тұр. Бірақ та біз өзіміздің мақсатымызға жеттік деп ойлаймыз. Біздің мақсатымыз ол бала тәрбиесі бесіктен басталады дейміз. Ендеше бала тәрбиесін бесіктен бастайтын болсақ, бесік жыры ең бірінші керек. Сондықтан біздің жобамыз өзі бесік туралы, сосын бесік болғаннан кейін бесіктің қасиеті, бесікке қалай салу, сонан кейін бесік жыры болатынды. Біз сол бесік жырын бастадық. Енді бұл бесік жырын әрқартай әрбір біздің ауруханаларда жас аналарға шыққаннан кейін, кішкентай көргеннен кейін осы бесік жырын үйретеміз деген ниеттеміз. Мы, конечно, наверное, цель наша была, чтобы мы спели, мы даже и поплакали, не то что уложили своих деток, мы и поплакали, потому что мы о детях говорили, а потом вспомнили, как мамы нас встречали, и как сейчас мы их потеряли, поэтому здесь и волнение, и радости, потому что мы должны дальше обучать наших детей, мы будем, конечно, работать с молодыми мамами, чтобы они учились
именно нашу бесык-жыра-колыбельную песню. Это цель наша была такая, и наши этнокультурные центры и районы. Спасибо вам большое. Спасибо вам всем. Несмотря на время, на все, за течение 3-4 дней вы пришли. Мы, конечно, вас поторопили, так получилось у нас в этот раз, но вы нас не подвели. Корейский центр нас заставил плакать. Потом у нас вышла акула, наш Нур-Ана Алем, председатель Бактапай, и немножко у нас уже начались волнения. Но вам всем большое спасибо. Особенно большое спасибо. Мы же говорим, что если у нас есть депутаты, они должны быть вместе с народом. Вот и сегодня наши депутаты тоже с народом. Спасибо вам большое, Бахыт Макаровна. И мы говорим, наш язык, қазақ тілі, мемлекеттік тіл, бізбен бірге дейміз. Бізбен бірге болып, міне біздің бастамамызды көріп келгендеріңізге көптен көп рахмет айтамын. Дорогие друзья, мы сегодня получили потрясающий урок родного языка. Наверное, в стенах ассамблеи, в Дома дружбы это такой удивительный праздник. Мы все знаем, что фестиваль это праздник, он получился. Праздники разные бывают. Бывают шумные, бывают национальные какие-то такие обрядовые. А этот праздник такой универсальный, интернациональный. Почему? Потому что, как говорил Расул Гамзатов, душа не имеет национальности, она поет. Поет сегодня каждое сердце матери. Молодежь, для вас, наверное, сегодня современных выпускают много всяких записей. Но согласитесь, ничто никогда не заменит душевного общения, живого, когда мать прикладывает к себе. И вот тут мысль появилась. А если бы в мире больше звучало колыбельных песен, наверное, и войн было бы меньше. Потому что каждый, кто берет в руки какое-то оружие, не помнит матери. И, наверное, ему не пели песни колыбельные. Потому что уверены мы, мамы, что только тот человеком становится, кто с детства слышит материнскую душу. Посмотрите, сколько сегодня красок мы слышали материнской души на всех языках. Меня очень восхитила песня, когда на еврейском языке пели, я даже спросила, что поднимали ребенка. Я первый раз видела такую песню. Она просила мольбы у Всевышнего защитить ребенка. Молодежь, учите песни, которые душой поются. И никакая дискотека, никакие вечера, ничто никогда не сделает вас добрее, чем песня матери. А это колыбельная. Құрметті қонақтар, құрметті қатысушылар, ең біріншіден бүгін біздің мына отбасы күніне аясында өтіп отқан фестиваліміз, Бесік жыры фестивалі, ең бірінші фестиваль біздің ассамблеяның ұйымдастыруымен өтуімен сіздерді құттықтағым келіп отыр. Барлығымызға құтты болсын. Осы фестиваль біздің облысымызда жалғасын келесі жылы да табады деп ойлаймын. Осы ұйымдастырумен. Уважаемые зрители, уважаемые участники фестиваля, я хочу вас еще раз сердечно поздравить с первым нашим фестивалем, посвященным Дню семьи, Дню матери, с фестивалем Бесик жыры. Поздравляю вас всех, фестиваль наш состоялся. Сегодня было много слов сказано, я думаю, еще раз наши уважаемые участники, наш Совет матерей уже сказал о значимости этого фестиваля. Я думаю, в следующем году мы уже расширим его границы и будет еще больше участников. Может быть, даже уже будем на конкурсной основе его проводить. Сегодня, конечно, в виде фестиваля прошел. Поздравляю вас всех. Ну а в конце фестиваля, естественно, хотелось бы наградить всех участников. У нас даже подарки сегодня символические. Кроме того, что грамоту мы подготовили для всех участников, мы сегодня дарим статуэтки специальной в виде бесик, в
виде колыбели. Кроме того, у нас спонсором нашего мероприятия Дмитрием Харипановым были такие сладкие подарки подготовлены, чтобы потом пошли в семью и попили вместе за дастарханом вкусный чай. Алғыс хат, бүгінгі фестивальдің алғыс хаты Кенжикова Рабиға Абдраманқызы және Сайтынбаева Балжан Қолбаевнаға. Аплодисменты, дорогие друзья. Поддержите наших участников. Ну и вот такие вот статуэтки специально были изготовлены. И символ сегодняшнего фестиваля. И по традиции от Совета матерей из рук Бакачановой белый платок. Торты все подписаны от имени Ассамблеи народа Казахстана. Және де әрбір отбасына тәтті торт керемет. В фестивале «Колыбельная песня» дипломом награждается Кузина Татьяна Ивановна, Юниман Галина Александровна. Ну и такие сувениры для вас. Ну и чай попьем. И торт сладкий. Және де облыстық нұран әлемі қоғамдық бірлестігінің атынан Ағаромал, возьмите. Ну и традиционно белый платок. Да, Бахчакамной. Ершова Марина Емельяновна, Воронина Елена Юрьевна, Глазычева Ольга Владимировна. Вы заметили, как наши мамы не упускают своих малышей, да? Даже на награждение не забывают. Звонарева Ирина Михайловна. Дорогие друзья, не жалейте аплодисментов нашим участникам. Камзина Сауле Ганиденқызы. Ефимова Юлия Николаевна. Ну и ваши сувениры. С дебютом. Юля, платок от Бахшама Шихана. Вокальная группа «Лейся песня».
Қошеметтіңіздер. Елена Ильинична, поздравляем. Корея этномәдени бірлестігінің әдемі бесік жыры жолдады. Рахмет. Всем спасибо большое за участие. Бахмакана, большое вам спасибо за участие. Саулика Мужапаровна, вам спасибо, что поддержали. Ну и сегодня нас снимал 12-й телеканал из города Омска. Так что наш фестиваль увидят не только жители города Павлодара, но и у города Омска. Поздравляю всех! Ең басты әже біздің Ғайша анамыз. Біз ортаға Назигүл келіңіз. Осы Павлодар облысы этномәдени бірлестіктердің ортасында көп балалы ана. Согласно календарю Ассамблеи народа Казахстана, этот месяц у нас месяц Корымдык. Вот, поэтому в связи с этим Бахшахана сейчас проведет обряд, посвященный Корымдык. Приглашаем, у нас в гостях сегодня Бахчамал Апай. Бахчамал Апай, сюда, пожалуйста. Нушат Апай, Бахчамал Апай, да, келоиңыз. Көрімдік бүгін біздің ортамызда өзіміздің Назигүліміз көп балалы ана 6-шы кішкентайын міне бүгін біз көріп тұрмыз. 6 баланың анасы сіздердің алдарыңызда. Енді бүгін бізде және қонақта Бахчамал апайымыз осы республика бойынша баталар жарысының жүлдегері. Бірінші орын республикадан алып келген Бахчамал апайымыз қазір бата берсін. Мен ақ орамал жауып көрімдігін берейін. Ол кісі қажы ғой, бізде. Қажылыққа барып келген қажы апамыз 6 баланың міне анасы Назгүлге қазір батасын береді. Бармысыздар жиналған қауым. Осынша бүгін еңбек етіп, әрқайсың өнерлеріңді ортаға салып, бесік жырын айтып, балалардың, үлкендердің ұмыт қалғанын, балалардың өздерінің өскенін ойына салып, осындай бір жақсы іс-шара өткізіп жатыр екенсіңдер. Құтты болсын, еңбектерің жемісті болсын. Жұрттарға, халықтарға жұғысты болып, халықтарға саналы сезім беріп, осындай рухани жаңғыруда біздің ұмыт қалған, есте қалмай жатқан дәстүрімізді әр қарай жалғастырып, аналық мейірімдік жолдарыңменен көрсетіп атқандарыңа бүгін тәнті болып, риза болдым. Еңбектерің жанап барыңдағы. Ұлағатты 70-тен асқан, 70-ке жетпеген орта жастағы аналар, ақ шашты, ақ жауапты аналарсыңдар. Елге бұл ақ ана, ақ әже бір үйге ғана әже емес. Әр үйге, бір елге ана олар, бір үйге ғана емес. Екі елдің арасын жақындастыратында осы ақ жаулықты әжелер. Соғыс жылдарында, жай жылдарда да, егер келісе алмай жатса, екі азамат келісе алмай шекісіп жатса, ақ жаулықты ортаға тастап, осыны аттап кетсең бара ғой деп, ақ жаулығымен елдің мәмеліге келтіріп тыйған аналар бұлар. Соғыс жылдары осы алақандармен масақ теріп, соғыстағы азаматтарды киім-кешекпенен қамтамасыз етіп, аузындағы жарты құртын бөліп берген аналар бұлар. Бұл ана деген әлемнің жартысын жалғайтын, әлемнің бір қолымен бесікті тербетсе, бір қолымен әлемді жалғайтын аналар. Мен риза болдым сендерге, өте риза болдым. Жақсы. Алижан балаға батаңыз деп. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Енді балаға бесікке салып, балаға тілеп аттыр батаны, баланың батасын берейін. Азамат болсаң арлы бол, кең құрбыңның алды бол, аспанда айса, жерде қайса, суда Сүлеймен, қырда қыдырата қолдасын. Досың сүйінсін, дұшпаның күйінсін, барлық несібе бақыт бір бастарыңа бұйырсын. Мұңсыз болып заманым, тілеймін елдің аманын, қайда жүрсің, гүл бітсін.
қадамыңа қарағым. Я Алла Тағала, еліміз тыныш, жұртымыз тыныш, сәбилеріміз мұңсыз болып өсіп, жақсылыққа ғана кездесуге Алла нәсіп етсін. Аллах акбар. Әмин. Енді Нұршат апам да осы кішкентай балаға бір бата береді екен. Елеулі қалпына қалаулы болып өсін, елдің қорғаны болып өсін, елдің қорғаны батыр болып өсін, бүкіл ел қуанатын болсын. Дені сау болып, ата-анасына, ата-әжесіне қуаныш әкеле берсін. Амин. Рахмет. Рахмет. Ал енді құрметті көрермен, Назигүл қазір фото алсаңыз кеттіңіз. Көрімдігіңіз. Дорогая Назигульчика, поздравляем. Дорогие друзья, в рамках проекта «Казахстану» наш первый областной фестиваль «Песок жары», он как гимн, колыбельной песни, как обращение к обществу, чтобы оно сегодня посмотрело реально на свою жизнь, на наше будущее поколение, на наших детей, чтобы мы сегодня с вами посредством участия в этом фестивале могли прийти домой и сказать: те, у кого есть семья, у кого есть дети, что я с сегодняшнего дня буду каждую ночь, каждый вечер уделять внимание и петь своему малышу песню. А тем, кто еще не создал семью, у кого еще это впереди, дорогие наши, дорогая наша молодежь, у вас есть время выучить, познакомиться с этим уникальным жанром колыбельной песни. И неважно, кем вы будете в семье, вернее, неважно, кто вы, папа или мама в семье. Бывает такое, что мама уходит на работу во вторую смену, и здесь один на один с ребенком остается папа. И незнание колыбельных песен вам, дорогие наши будущие папы, ну, так сказать, это вызовет очень много проблем. Поэтому есть время, давайте будем изучать колыбельные песни. Олай болса, құрметті көрермен қонақтар, бала тәрбиесі тал бесіктен басталады дейді. Сондықтан осы жерге келіп отырған бүгінгі бесік жыры облысымызда өткен бірінші тұңғыш фестивальдан сіздер үлкен әсер алды деп ойлаймыз. Балаларыңызды бесік жыры әнімен тербетіп ұйықтатыңыздар. Ертең елінің қамын ойлайтын, ердің қорғаны болатын азаматтар мен азаматшалар болып өссін. Барлықтарыңызға рахмет. Келесі 2020 жылы осы бесік жыры фестивалінде жүздескенше аман сау болыңыздар. Рахмет. Дорогие друзья, наш фестиваль завершен. Первый областной фестиваль «Песок жары». До свидания. И